Ауғанстанның солтүстігінде жойқын жарылыстан кемінде 22 адам қайтыс болды. Оқиға өңірде белсенді әрекет ететін заңсыз құрылымдардың жиыны кезінде болған. Жергілікті полицияның мәліметі бойынша жарылыстан Кундуз провинциясында бас қосқан бірнеше экстремистік топтың серкелері ажал құшқан. Тәртіп сақшылары бұл ұйымдар кезінде ел үкіметімен қоса Талибан қозғалысына да қарсы шыққан деп отыр. Жергілікті биліктің пайымдауынша Кундуздағы жарылысты осы тәліптер ұйымдастыруы әбден мүмкін.